Не болып кетті мынау? Еба, не деген өлке, қаяққа түсіп кеттім мен? Что за пиццерия мынау? Қан қан ғой мына аяқ. Еба, кім мынаны өлтірген? Еба, анау біреудің басын отқа қақтап жатыр ма? Что за пиццалар мынау? Хей, бәріңіз сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дейлин. Достар, қалайсыңдар, достар? Короче, бүгін біз деген Роблоксты жалғастыратын боламыз. Және де, достар, бүгін мен осындай пиццерияға түскен болатынмын, достар. И бүгін біз осы бір қорқынышты повардан қашатын боламыз, достар, пицца пісіретін. Мынаны қараң, мына жақтың бәрі қан қан болып жатыр, біреудің басын отқа қақтап жатыр ма? Так, мына жақтан қашып кете алмаймыз ба біз? Так, қазір мында барып көреміз, достар. Көрдіңдер ме, қаша алмаймыз. Так, бүгін осы қорқынышты повардың затынан қашатын боламыз, кафесінен. Мында бір лифт тұр. Давайте, достар, бастаймыз. Давайте, достар, осы видеоға тез тез лайктарын басып, каналға тіркелің дәл осы тұрғанда. Ал біз бастаймыз. Так, біз лифттен түсіп келе жатырмық қазір. Так, лифттен түсіп келе жатырмық. Опа, уже басталды, достар. Еба, қараңызшы, біреулерді өлтіріп, мында зат қылып жатыр. Так, мында паркур, достар, паркур өту керек. Так, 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 так. Анаған түсіп кетпесек, біз әйтпесе аналардың қалдықтары сияқты болып қаламыз. Көрдіңдер ма, достар, біреулердің бастары түсіп жатыр. Мына повар деген бәрінің басын лақтырып жатыр. Опа, мында капкандар, достар, мынаны қараң. Еба, так, былай өтіп кетеміз, былай өтеміз. Так, хопа, хопа. Достар, осындай Роблокстан көп видео қаласыңдар, тағы да лайктан басып отырыңдар. Осы видео мен енді үш видео шығарамын күніне. Опа, уже қараңғы болып кетті. О, жоқ, достар, мынау келе жатыр. Еба, мынаның түрін қараң, түрін қараң. Еба, ана қай жақтан шығатын жер қай жақтан? Мынау менің артымнан қуалап келе жатыр. Так, міне, міне, міне. Ой, ё-моё, ұстап алды мынау мені, шошып кеттім ғой. Так, давайте қайтадан бастаймыз. Так, все, кеттік, резко жүгіреміз. Ана жақта, короче, зат тұр, құдық бар деген, соған секіруіміз керек. Мынау менің артымнан қуып келе жатыр, мына повар мынау. Кет, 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 кет. Так, мынау менің артымнан қалай жетіп келе жатыр? Түс, түс, түс! Уф, все, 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 қашып кеттім, достар, қашып кеттім. Все нормально, кеттік. Жалғастырамыз. Мында паркур тағы да. Мындай кислота суға түсіп кетпеу керек. Мынау не қылып тұр? Так, давайте, мында чекпоинт қойылды деген ойдамын. Давай, качок, качок, братан, давай, тез жүр. Әйтпесе деген қазір анау біздің артымыздан келіп қалса, бізге жаман болады. Давай, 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 качок, качок. Мына качогың базар жоқ екен, ә? Базар жоқ десе, базар жоқ қой качок деген. Мына качоктың орнында опа, достар, мынау біз, мынаны қара, мынау терезе ма? Иә, достар, мынау терезе, мынау терезе күтіп тұр бізді. О, жоқ, қаштық, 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 қаштық. Мен біліп тұрмын қазір не болатынын, достар, мен біліп тұрмын қазір. Анау Аа! Паутинаға тиіп кетпеу керек, анау ұстап алады, паук, паук болып ұстап алады. Достар, паутинаға тиіп кетпеу керек бізде. Мында хопа деп асықпай секіреміз, абайлау керек. О, братан, тез жүрші. Тупой, сен кесірінен ұстап алды мынау мені. Мына качок қой, жұрт болмаған, тиіп кеттім соның кесірінен. Так, кеттік, достар, қайтадан бастаймыз. Так, мынандай 2D форматта өтіп көрейін, достар, мүмкін, осылай өте алатын шығармын. Так, абайлау керек, абайлаймыз, абайлаймыз. Хопа деп қапталымызға өтеміз. Енді паутинаны өтуге бола ма? Ұстап алмаймын. А, өзіміз осы жаққа секіруіміз керек екен. Так, все, достар, өттік, өттік. Так, мында не істейміз? А, мында деген жерді басып қойса, неғып жабылып қалды мынау? Да, дұрысын таңдау керек па сонда? Не зат мынаны қалай өтеді мынау? А, ана плиталарды баспау керек, достар, аяғымыз тиіп кетпеу керек мынаған. Түсіндім, достар, түсіндім, в принципе, түсіндім. Так, мында тағы да бізде паркур, астыға түсіп кетпеу керек. Астын көріп тұрсыңдар не болып жатқанын. Так, изи, бір попыткадан өтемін деген ойдамын. Мына качок мешать етіп жатыр, өткізіп жіберіңізші. Качок спайдермен анау, достар, көрдіңдер ма? Качок спайдермен. Спайдермен дегенде человек паук, көрдіңдер ма? Артында человек пауктың заты тұр. Так, хопа, хопа, өтеміз, хопа, хопа. Мынау әлі қай жаққа? Еба, әлі көп екен ғой. Так, құлап кетпеу керек, достар, құлап кетпеу керек. Так, хопа, тез тез қашып кетсем болды маған мына повардың үйінен. Міне, достар, мына качок спайдерменді қараң. Еба, мынандай болсаң, дерзкий ғой, иә. Так, туманда паркур. Давайте мына качокты озып кетеміз, достар, әйтпесе маған мандан бері мешать етіп келе жатыр ғой. Все, достар, үстіге көтерілеміз. Так, қай жаққа барады екенбіз? Қай жаққа барамыз? Үстіге көтерілеміз. Так, хоппа. И мында табличка тұр, қан қан болады. Опа. Уже аның менің артымнан қуалайды, айттым ғой, мынау театр. А, анау еще столдан өте алмай ма? Все, достар, все, все, мына столдардың бізге әлі пайдасы тиеді. Қаш, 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 қаш. Уф, все, давай, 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 все, қашып кеттім, қашып кеттім. Так, хопа, ой, ё, құлап кеттім. Так, қайтадан шығамыз. Так, хопа, мына жерлерді абайлау керек, достар. Асықпаймыз, асықпаймыз. Хопа, бүйтіп қапталмен өткен негізі удобно екен, достар. Бірақ камера өзіңе неудобно болғанмен, бірақ бәрін көріп тұрасың қалай екенін. Так, мына лазерді секіріп өтеміз, мынаны да секіріп өтеміз. Так, мынаны хопа деп, мә, тиіп кеттім, достар, тиіп кеттім. Жо, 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 жоқ, басынан өтпейінші. А, все, лазерден бастайын ба? Так, все, хопа, хопа деп смело секіріп өтіп кетемін бүйтіп лазерлерді. Уже, достар, маған қиын емес. Мен уже Роблокс уже почти бір апта, 4 күн ба ойнап келе жатырмын и мен үйреніп кеттім. Так, мында походу сүйектер. А, сүйектер, еба, достар, мында сүйектер де ғой. Мынаны қара, мынаны қара, еба, не болып кетті мынау? Так, ладно. Мынаның қолындағын алу керек, достар, қолындағын алу керек мынаның. Все, алдым. Ал енді онымен не істеймін мен? Енді не істеймін онымен? Так, а, мынаны мына жаққа бару керек сияқты. Так, а, давай, аш. Уф, ашылды. Кілең сүйектер тұр, достар, мына жақта. Так, қашамыз. Мында бір лифт. Қайтадан лифтке отырамыз, достар, лифтке отырамыз. Кеттік, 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 кеттік. Давайте, лайктарын басып отырыңыз, достар, обязательно. Так, достар, мінекей, көтерілдік. Мында мынандай бір заттар, мынау түседі, көтеріледі. Сол кезде жүгіріп өту керек мынаны. А, өлтіріп тастады мынау мені, шошып кеттім. Так, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Зыт, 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 зыт. Қалай өлтіріп тастай, қалай жүгіресің мына жақта? Барлық скоростьмен жүгіріп жатырмын ғой. Қалай, қалай, неге өлтіріп тастайды мынау мені? А, түсіндім, достар, мынандай тесіктердің ортасымен өту керек. Нифига. Все, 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 все. Уф, достар, түсіндім. Мә, маған өзім тиіп кеттім мен. Так, все, все, түсіндім. Кетті, кетті, кетті. Жүгір, жүгір, жүгір. О, мә, өттім ба деп ойлап едім ғой мен. Почти өттім. Өттім деп ойлап тұр едім мен ана жерде уже. Так, асықпаймыз. Мынау түсті. Резко жүгіреміз. Жүгір, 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 жүгір. Қалай өліп қалады мынау? Қалай өліп қалады? Түсінбеймін мен деген. Мынаны өтіп жатырмын ғой дәл солай. Кетті, сразу жүгіреміз, міне, достар. Кетті, сразу жүгіреміз. Так, міне, мынау. Қайтадан өзім тиіп кеттім мен мынаған. Ладно. Бір мәнісі болар. Так, жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Так, примерно жақын тұрайық. Все, все, өттім, өттім, түсіндім, достар. Өстіп қапталмен өткен негізі оңай сияқты. Так, мында астымызда, достар, көріп тұрғандарыңдай, заттар айналып жатыр. Мынандай шипылармен бір домалақ заттар. Түсіп кетсек, бізді өстіп мал қылып тастайды, достар. Мен түсіп кеттім. Басында әдемі өтіп кетіп едім негізі, тез, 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 тез. А, мында, прикинь, достар, мен құлап кетсем, мында чекпоинтім сақталып қалған, прикинь. Так, а, мында деген қазір деген үстен заттар құлайды, абайлау керек. Бізді құлатады мына үстен заттар, достар. Еба! Кет, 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 кет. Так, еба, құлатады мынау менгі. Мына қаптал. Ой, ё-моё, өліп қалдым мен деген. Өліп қалдым. Басынан шығамыз. Қиын екен негізі, достар, кішкене қиындау. Негізі мына заттар деген құлатып бүйтіп бізді деген. Пошел, пошел, пошел. Давай, давай, тоқтама, тоқтама, тоқтама. Так, зат қарама, алдыңнан шыққан осындай қиыншылықтарға шыдай білу керек деп қуып кетсең. Давай, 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 мін, мін, мін. Все, все, мына қапталға отырып аламыз. Мына қапталға отырып аламыз. И хоппа деп мынаған секіреміз. Хоппа деп мынаған секіреміз. И хоппа деп мынаған секіреміз, достар. Өттік, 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 өттік. Так, мында тағы бірдеңе тұр. Хоп, он дейді. Бірдеңе, анау мынау. Так, төменге секіру керек па? Не істейді мында? Лава. Не істейді мында? Неге мен қайтадан мына жақтан шығарып, мен өттім ғой? Тупой ауру. Қандай, қандай ойын мынау? Мен өттім ғой мына жерде. Неге мен қаяқтан мына жақтан шығарып? Тупойский ойын. Давай қайтадан. Давай, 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 давай. Төпелетпей жүгіреміз. Үстен қазір заттар құлайды тағы. Шыда, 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 давай. Шыда. Мына қапталдан негізі көбінесе заттар құламайды екен, достар. Соны байқадым. Мына жерге тұрып аламыз қазір. Астына и мынаған секіреміз. Мынаған секіреміз. И мынаған секіреміз. Все, достар. Так. Хоп, он дейді. Түсінбедім, достар, мынаны не істейтін да? Мында неге спаун поинт сақталмайды? Мына жер че-то странно болып тұр. Так, мында не істейді сонда? Асты лава болса, мынаған тұрып қала алмайсың. Не істеуге болады мында? Мүмкін, а, тұрып қалуға болады екен, достар, тұрып қалуға болады. Қазір мен сонда лаваның ішіне өтемін, сонда да өлмеймін ба? Не деген физика мына ойында? А, мында маған секіріп жету керек. Хопа, все, жеттім. Спаун поинт сақталды деген ойдамын. Мысалы, чекпоинтім уже мен деген, хопа, мынадай шығып кетті. Қазір басынан шығып тастағанмын ана ойыншықтар құлайтын, а, то есть адамдардың қалдықтары құлайтын жерден. Все, все, все. А, ойбай, ана жағынан өтеді екенмін ғой да. Так, все, мына жағынан өтеміз. Так, мінеміз, мінеміз, мінеміз. Так, мына жаққа барамыз да, тағы да лестница, лестница. Давай, мінеміз. Так, тағы да паркур. Ё-моё, менің ең ұнатпайтын затым, достар, менің нервім жейтін паркур ғой осы. Ең ойындарда ұнатпайтын затым паркур, достар. Так, е, мінші. Все, достар, кеттік, кеттік, кеттік. Тез, тез қашып кеткім келіп отыр мен мына үйден, себебі мынадай шығып кетті. О, далаға шықтым, достар, далаға шықтым. Не дейді? Run home дейді, үйге қаш дейді, достар, үйге қаш деп жазылып тұр мында. Опа, опа, қызық, қызық момент. Біреу күліп жатыр, күліп жатыр біреу, біреу бір жақтан күліп жатыр, достар. Ешкім көріп тұрған жоқпын мен. А, жо, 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 братан, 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 керек емес. Е, менен пицца жасамай ақ қой. Давай, давай, қаш, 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 мынау артымнан келатыр. У, ұстап алды мынау мені. Run home дейді, достар. Жүгіреміз. Жүгір, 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 тез, тез жүгір, тез, тез жүгірші. Анау келатыр уже маған. А, мына жақтан келатыр. Алдаймыз оны, алдаймыз, алдаймыз. Мына жақтан қашып кетеміз өзіміз. Так, жүгір тез, үйге қаш, үйге қаш, үйге қаш. Давай, ана жақта бірдеңелер көріп тұрмын, достар. Қаш, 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 артымда келатыр мынау. Мін, мін, секір. Уф, давай, чмо, қашып кеттім мен. Уф, жаман қорқынышты, достар. Оббидің ойындары всегда осындай. Уф, қаштым ау, наконец-то. А, мыналарды уже мен ойнап болдым мен. Так, короче, достар, бізде осындай видео болды. Мен ана қорқынышты повардан қашып кеттім ақыры дегенде. Осы видео сіздерге ұнады деген ойдамын, достар. Ұнаса, обязательно лайк, подписка и комментарий. Ал енді сіздермен болған мен, Дейлин, достар. Сау болыңдар.